Мы не просто объявили год молодежи, а мы хотим и должны разработать простые, понятные инструменты поддержки, рассчитанные на обеспечение насущных потребностей молодых казахстанцев. Это что это? Четыре вещи есть. Доступное, качественное образование. Желательно большее количество молодежи. Наличие работы, чтобы работали. Наличие жилья, чтобы жить. И возможность создать семью. Я думаю, это четыре вещи очень важные, на которые должны обратить внимание сама молодежь и государство. Елбасы мұны жастар жылының ресми ашылу салтанатында айтты. Содан бері 256 тәулік өтіпті. Одан бері еліміздегі жастардың өмірінде не өзгерді? Елбасы қойған тапсырмаларды тиісті министрліктер, шенеуніктер орындады ма? Орындалмаса оған кінәлі кім, кінәрат неден? Ашық алаңда айтайық. Ұлттық арнада ашық алаң студияда Нартай Аралбайұлы. Құмының құны құймалтынан қымбат қазақ елі, ассалаумағалейкум. Бүгін жұма ұлттық арнаның тікелей эфирінде ашық алаң. Бүгінгі тақырып биылғы мінекей жастар жылы туралы болады. Жастардың өмірінде не өзгерді деп жастарды жинадық, одан соң оған жауапты азаматтарды алдырдық. Енді президент жаңа төрт бірдей тапсырма қойды ғой жаңағы. Қол жетімді білім деді, одан кейін жұмыс орны, үй және отбасын құруға мүмкіндік жасау керек деді. Мұны қазір айтамыз. Енді мен сіздерден сұрағым келеді. Алдымен Ерболат мырза сізден. Біздің қоғамдағы жастардың рөлі қаншалықты айқындалған? Саясатқа, экономикаға, әлеуметтік мәселелерді шешуге біз жастарды қаншалықты қоса алып жүрміз? Бәсі басын деп айта аламыз ба? Міне жылын жариялап қойдық жақсы енді. Әрине айта аламыз. Қазіргі таңда Қазақстан Республика бойынша 18 мың халықтың жалпы 18 миллион халықтың ішінен 3-9 миллион халық бұл жастарға 29 жасқа дейін жастарға болады. Енді мына жұмыспен қамту мәселесіне келетін болсақ, жалпы енді осы халықтың 25% үлесін құрап отыр. Енді біздердің болжам бойынша мына жастар қазірдің өзінде осы елдің халықтың арасында үлестері жыл сайын көбейеді. Енді жалпы біздер болжап отырғанда мына еңбек нарығына жыл сайын жастардың көп шығуы байқалып отыр. Енді биылдың өзі 200 мыңдай азаматтар жастар еңбек нарығына шығып отыр. Мектеп бітірген жастар, оқу орындарын бітірген жастарды. Енді жұмысына қатысты қазір келеміз қызметке. Дәулет, сезіндіңдер ме мінекей жастар жылы президент салтанатты түрде ашқалы 256 тәулік өтті, бітуге сәл қалды енді жастар жылы, өтіп кетейін деп тұр біздің жыл. Шынымды айтайын, жыл басында осы елбасы сөйлеп жастар жыл дегенде күткен үмітім зор еді. Әсіресе баспанаға қатысты. Енді мен өзім аудиторияма, халқыма, әсіресе өзімде жаспын, жастардың қасында жүргеннен кейін баспананың машақаты, жастар арасында ажырасудың көп болғандықтан бұның барлығы бір әлеуметтік мәселеге тірелген кезде осы жастар жылында бір жақсы бір механизм, жақсы бір тіпті банкке барғанда да бастапқы жарнасыз үй беру мәселесі қозғалады деп айтылды. 9 ай өтті, міне қазанның ортасына да келеміз. Әлі бір осы жастар жылы немесе жастар жылында бір жас пәтер алдым деген ешқандай бағдарламаның механизмі жоқ. Арендалық жүлі, яғни ол бағдарламаны да қабылдады, бірақ әлі жоқ. Тамыз айы деді, қыркүйек деді, қазан, енді қарашаға ауыстырды. Енді келеді желтоқсан 16-сы. Бізде желтоқсан 16-сы барлығы бір не праздникті біз үшін, сондай тәуелсіздікпен қатар сол үйдің кілтін жылдың соңында бір отчет тапсыру үшін арналған нәрсе секілді. Сіз жаңа рөлі дедіңіз ғой, жастардың рөлі. Шыны керек, меніңше жастар қазір бір массовканың рөлі сияқты. Қандай бір іс-шара бола ма, қандай бір жағдай бола ма, жастар отырамыз, қол соғып, міне болды. Осы жастар жылында мен күткен үмітім зор еді, бірақ айтылған нәрсе айтылды, іс жүзінде нәтижесін мен қатты көріп жатқаным жоқ. Ал Аятша мырза, енді жастарды білімге баулып жүрген азаматсыз ғой. Сіздің өміріңізде бір нәрсе өзгерді ме? Жоқ. Ағамыздың сөзі ешқайсыңызға әсер етпеген. Сәл күлкілеу болып тұр да, себебі жастар жылына байланысты бізде жастардың еңбек нарығына келетін жастардың саны артып келе жатыр дейді да. Енді ол жастардың санының артуы ол демографияның артуы ғой, одан басқа деме емес. Ол онсыз жастар жылы болса да келетін жұмыс күші, болмаса да келетін жұмыс күші.
біз қазіргі дейін біз не бер алдық, не жасай алдық? Тек ол жерде жастар жылында тек бір іс-шара, жылдың соңына байланысты, жастар жылына бағдарламаға байланысты, енді осыдан кейін қалған 2 ай отчеттарды жабу үшін қаптайтын форумдар, қаптайтын концерттер, қаптайтын бір конференциялар өтірік отчет беретін. Қаптайтыны сөзсіз да, жылдың соңында міне біз мынанша конференция өткіздік, мынанша немене өткіздік, бір қалың бір дайын әншілер бар, қай жерге барса ән айтып беретін. Желтоқсанның аяғына дайындап қойған ғой бізде 16-сына. Міне біз жастар жылын өткіздік мынандай. Ол жыл бойы жүрмеген, онда жастар айы деп қана атайсалар желтоқсанда. Жылы емес. Жақсы. Жауап министр өкілінен сұрайықшы, әне өтірік есеп береді дейді ғой, сіздерді айтып отыр. Менің сөзім емес, Аятжан Ахметжанның сөзі. Не дейсіз? Мен осы ұстанымдарға өзім қарсымын, өйткені осы жүйенің ішінде жүргеннен кейін, жалпы осы процестердің қалай жүріп жатқанын көріп жатқаннан кейін, жастар жылы аясында жасап жатқан жұмыстар көп деп айтуға болады. Бірақ дегенмен де негізгі мақсат ол жастарға жағдай жасау, олардың мысалы әлеуметтенуіне жағдай жасау, үй мәселесінде білім беру, кәсіпкерлікпен айналысу мәселесінде. Бірақ мысалы негізгі мақсат, мысалы әрбір жастың үйіне келіп, сен есігін соғып, есігін ашып, мына жастар жылы масаған осындай осындай қолынан алып сүйреп жүру емес. Енді жастардың өзінің азаматтық талпынысына мемлекет тарапынан жасау жасау. Ол біріншіден үй мәселесінде, қазіргі таңда айтып кеткен мәселеде, енді жылдың басында елбасымыз 1000 пәтер беру мәселесін, содан кейін президентіміз Қасым Жомарт Кемелович Тоқаев 3000 пәтерге дейін көбейтіп, ол енді пәтер мәселесі, ол құрылыс мәселесімен байланысты болғандықтан, оны бір күнде жасап шығаратын нәрсе емес. Енді оны құрылыс біткеннен кейін әрине ол жастар сезбедік деп тұр ғой, шарапатын. Ғана пәтер, иә, жаңағы 3000 пәтер, енді Қазақстанда, Нұрсұлтанда 1050, Алматыда 1050, Шымкентте 900 пәтер, барлығын қосқанда 3000 пәтер болып тұр. Ал енді Алматының статистикасына қарасақ, миллионға жуық жастар, мысалға миллион қала дейтін болсақ, соның 270 мыңға жуық жастар. Астанада да, Нұрсұлтанда да сондай жастар. Ал енді ол бір қандай да бір үлесі ғана ғой, оның өзі атына деп, мә, Дәулет сенің үйіне екен, немесе міне Нартай жазсын сенің атына деп аударылатын үй емес те мысалға. Ол бір жалдамалы пәтер, 5 жыл тұрады, 5 жылдан кейін. Әрине, рахмет айт дегендей. Үй таратып, мысалы, әрбір жасқа үй беру емес қой, енді жұмыс істейтін жастарға қолдау ретінде көрсету. Бұл әлеуметтік көмек емес, соны түсіну керек. Әрбір жас азамат енді мемлекет болғандықтан кейін тырысып, өзінің жағдайын жасап жүру керек. Мемлекеттің мақсаты бұл жерде енді қиын жағдайға түсіп қала жатқан кезде жастардың әрі қарай өсуіне жағдай жасау. Сондықтан да бұл мәселе бойынша енді 3000 пәтер енді жыл сайын салынып жатса, ол енді қазіргі таңда елімізде саясат мәселесі бар. Пәтерін берілетін талаптарын оқыдыңыз ба? 101 мың теңге айлық алу керек дейді. 101 мың айлығы бар адам жас, ол ештеңеге өкпелемейтін сияқты. Жас маман 101 мың алып отыр. А жастардың арасында 60 мың, 70 мың, тіпті 80 мың, 40 мың, 42 мың 500 теңге алатын жастар бар. А олар сонда баспаналы болмау керек пе? Барлығы баспаналы болу керек, бірақ негізгі мақсат әрі қарай оны жұмыс істеп талпынған адамдарды қолдау. Сонда 40-50 мың алатындар талпынбай тұр ма жұмыс істеп? Нартай, бір мәселе бар да, сонда неге Астана, Алматы, Шымкент? Иә, сонда Ақтөбенің жастары жас емес па? Бұл бағдарлама тек қана Шұқалаға арналған ба? Қазіргі кезде енді біз жастарды сол Шұқалаға жинап алсақ, Қазақстан болашақта үш қаламен өмір сүрмейтін. Мемлекеттің тарапынан жасалған бірінші қадамдар деп айтуға болады. Енді бірінші қадамдар емес, бір қадамдары. Оның арасында мысалы үлкен кәсіпорындармен қазір жұмыс істеп, олардың мысалы жұмыс істейтін жастарына да қолдау көрсету, мысалы Самұрық Қазына компанияларының аясында, мысалы ERG Group, басқа да, олар да мысалы қолдау көрсетіп, енді жалпыға бірдей бұл мәселе шешіледі деп ойлаймын. Жақсы, енді шешіледі. 200 жас болса оның мыңына берсе екен. Жақсы, 10 ай бітті, енді қай уақытта шешіледі? Үйді салып біткеннен кейін. Жақсы, былай етейікші, жастарға тағы бір мәселе бар, иә, бұған қазір ораламыз енді. Бұл жерде мына аяқтың тарапының басында көрініп тұр енді, босқа терлете бермейік. Мына мәселе бар. Бізде қазір ақылдың көші деген дүние өте өткір болып тұр. Дұрыс қой, Аятжан мырза, өзіңіз де сұхбат бергенсіз, мәселе бағдарламасында білемін, бұл туралы айттыңыз. Жалпы әлемде инженерлік, техникалық және ғылыми кадрлардың дамушы елдерден дамыған елдерге көшуі ақыл ағыны деп аталады екен. Осы ақыл ағынын тоқтату үшін не істедік? Өйткені биыл 14 пен 28 жас аралығындағы 8 мыңға жуық жас шетелге кеткен дейді. Не істедік, аға? Енді мына жерде айтып кететініміз, жалпы ол енді барлық әлемді көрдіз, ақылды азаматтар өзінің орнын тауып білімін көрсетуге талпынады. Сондықтан енді оған да көну керек, себебі дейтін
осы елімізде олардың білімін көрсетуге мүмкіндік жасай алмай отырып па сонда? Жоқ. Арқа жайлы болса, арқа рауып несі бар? Бір ғана сұрақ. Біз бір жастар жылында мен ең басында осы жылдың басында мәселеге сұхбат берген кезде айтқан. Біздің жастар жылы егер бірер концертпен, бірер конференциямен, бірер форумдармен аяқталса, онда ол ешқандай жастар жылы емес. Біз әлемдік нарықта үлкен алпауыт компанияларда істеп жүрген қазақтың қаншама жастары бар. Біз осы жастар жылы аясында шетелде жұмыс істеп жүрген, шетелде күнкөріс қамы үшін қаңғып жүрген қанша шетелдік жас қазақты отанымызға оралата аламыз. Онда ол міне осы жылдың берген бізге жемісі болады. Яғни Американың үлкен компаниясында істеп жүрген, неменің компаниясында істеп жүрген жастарды өзіміздің экономикаға, өзіміздің ғылымға, өзіміздің білімге әкеле алсақ, онда жастар жылының насихаты, ал жастар жылы деп жариялап алып, сол жылда әкелу үшін бір нәрсе істелді ме билік тарапынан? Әкелу үшін мысалға мынандай нәрсе жасалу керек та, қараңыз. Жасалды ма деген сол? Жасалған жоқ. Неге? Жоқ. Жасалу үшін. Білейін екен сол, біздің шетелде қанша қазақ ғалымы жұмыс істеп жатыр, оның қаншасы жастар? Барлығын біледі, ол мәселе бойынша үлкен жұмыстар жасалып жатыр. Қазіргі кезде қаншама осы жас ғалымдарымыз Назарбаев университетіне жұмыс істеп оралғаны туралы білеміз. Сонымен қатар бір Назарбаев университеті бүкіл жастарды қамти алмайды. Бүкіл жастарды енді барлығы шетелде жүрген барлығы жастарды жинап мысалы осында келді. Ол енді әлемдік үрдіс деп жатқаннан кейін тек қана Қазақстан елінен емес, барлық елден бір-біріне көшіп жүрген жастарды көріп отырмыз. Әлемдік үрдіс емес, әлемдік үрдіс деп шатыстырмаңыздар. Ол Нартайдың өзі айтып тұр, дамушы елдердің дамыған елдерге қарай көші. Анықтамасы сонда екен әлемде, иә. Анықтамасы. Мына жерде бар ғой, мына бір мәселе де. Көш интеллигенцияның көші болып тұр да, білімді жастар, яғни оқыған, тоқыған, тіл білетін адамдар. Бұл жерде мәселе оқыған, тоқығандар ғана шетелге кетіп жатқан жоқ қой. Менен қаншама мына американың жастары, өзімнің қазақтарым, иә, оңтүстік Кореядан әсіресе. Мен айтам, ей, сол жақты қарапайым жұмысшы, құрылыс саласында разнорабочий болып жұмыс істейміз дейді. Айлығың қанша десем, біздің теңгеге шаққанда миллион аламын, 900 мың аламын дейді. Мен Қазақстанға ол не үшін келмейсің деп айта алмаймын, өйткені олардың да өздері айтады, Қазақстанда мен дәл осы жұмысты істеймін, 90 мың ғана аламын, баспана жетпейді, мен не істеймін деп. Осы мәселе, бұл жерде жалғыз бір интеллигенцияның көші ол әлемді үрдіс деп қабылдауға болады. Мүмкін Америкадағы біреулер Германияға көшеді, мүмкін Германиядағылар Канадаға көшіп жатады, ол интеллигенция. Ал бұл жерде біз үдере көшіп жатқан қарапайым қазақтың жұмысшылары, қарапайым қазақ, бізде сол гастарбайтер, жастар мәселесі өте көп ол жерде. Біз бір нәрсені біздің ата заңда мемлекеттің бірінші байлығы кім? Халық. Ал сол бірінші байлықты біз шетелге шашып жатырмыз. 11 жыл мектепте оқытамыз. Балабақшамызды айтпағанда 11 жыл мектепте оқытамыз, 4 жыл университетте оқытамыз. Ол бір адамды 11 жыл мектепте 4 жыл университетке оқытатын мемлекеттен бөлінетін қаражат далаға шашылды деген сөз. Жақсы. Енді сол бөлінген қаражатты қазір кеше ғана қозғадық. Дәрігерлерді, иә, мысалға бітірімдерді ауылға барына деп. Көрермен бар екен, өтініш телефон тұтқасын көтеріп жіберші қазір. Алло. Алло. Ассалаумағалейкум, айта қойыңыз. Уағалейкумсалам. Аха. Сауал. Мына біз жастар жылында жас кәсіпкер деген оқып ек. Жастар жылында жас кәсіпкерлікті оқып, бәрін қорғап шығып ек. Соған бізге несие бердіңіз, аламай жатырмыз несиені. Жеңілдетілген несиені аламай жатырмыз. Соған мына жастар жылында деп маусымдық жұмыс істегенбіз ғой, маусымдық жұмыс істегендерге сол бермей жатыр бізге. Жас кәсіпкерлікті оқып, бәрін қорғап шықтық, қолымызға сертификатын алдық. Оны жеңілдетілген несие сұрасақ, несие бізге бермей жатыр. Жасыңыз нешеде өзі? Бізге сан қоямыз, жас екі балам бар. Жасыңыз нешеде, жасыңыз аға? Өзім соны бір несие алып, жеңілдетілген жасыңыз нешеде? Жасыңыз мал алып кішкене. Иә, тоқтаңыз, жасыңыз нешеде? Бізге несие бермей жатыр. Жасыңыз нешеде? Жасыңыз. Бұл жөнінде не айтар деген мына жерде мамандар? Жақсы. Жақсы. Жақсы, рахмет. Иә, білімді айтып отырмыз, көшті айтып отырмыз, несиені ала алмай отқан жастарды айтып отырмыз. Сонда өз бұл жылда не істеп жатырмыз деген заң сауал туады. Сонымен үй алу үшін жастар қандай құқығын таптап жатыр дейсің енді? Айтшы. Орта білімді тегін беріп жатыр ғой дейді. Ол конституциялық құқық қой. Енді конституциялық құқығын ол заң түрінде жасалып жатқан. Сіз не сол жастар жылында таптайсыз ба соны? Жоқ, жастар жылы емес. Я говорю, жастарға жасалып жатқан жағдай ғой енді. Оны тегін тарату мүмкін емес бәріне. Мен сәл қатты кетуге, сәл ұялып тұрмын. Сәл қатты кетуге. Кете берсеш. Кете берейін ба? Иә, кете берейін. Кете берейін. Ал, баста. Баста.
Егер жастар, туз сенің артыңда жастар тұр ғой. Қаншама мыңда үміт артып тұр, Аятжан айтады бүгін деп. Жоқ, егер жастар жылы болатын болса, ең алдымен анау тағайындаудан бастайық. Кімді? Зейнеткер жастағыларды апарып депутат қылып алудан шегірейік. Мысал, біз жастар жылын кішкене... Мысал, кеше пенсияға жіберген бір ғаным болса, ортаға шығып айтыңызшы, ашық микрофон қойтын. Жаңадан бері жастар жылының жаңғырығы деп отырмыз ғой, міне, мен бауырластарым, замандастарымыз қазір жастардың міне мұңын несін айтып отыр да осында. Жоқ, рұқсат болса осын мен айтсам, осыған. Айтыңыз, айтыңыз. Жалпы жастар жылының жаңғырығы деген тақырыптың өзі бір қорқынышты, жүректі ауыртатын тақырып негізінде, өйткені бос ғимараттың ішінде ғана жаңғырық естіледі. Яғни біздің осы жастар жылы бос өтті деген сөз. Міне бәріміз қазір талқылап осыны айтып отырмыз ғой. Шынында да жастар жылы емес, жастарға жылдың керегі жоқ, жастарға жол беру керек. Міне жаңа айтып отыр ғой, маған келісетін шығарсыздар. Өйткені дәл қазір міне заң шығарушы орган Қазақстанның парламент мәжілісінде отырған көкелеріміздің 20-дан астамы қазір зейнет жасынан асып кеткен. Міне Косырып 82, иә, 82-ге келген Косырып көкен бастаған міне көш 20-дан асады, міне тізімді көрсеңіздер болады, мен жастарын әдейі қарап шықтым осы кісілердің жастарын. Парламент мәжілісі бар, сенат бар, одан кейін бар. Иә, міне Косырып Владислав Көкеміз 82 жаста, Қуаныш Сұлтанов 74 жаста, Тұрғын Сыздықов 72 жаста, Бақтықожа Ізмұхамбетов 71 жаста, Хабиболла Жақыпов, Гүлжан Қарақұсова, Жексенбай Дүйсебаевтар, міне 60-ты алқалаған кісілер. Одан кейін жергілікті елді мекендерде жастардың санын санамадың ба депутат парламент? Жоқ, жастар жоқ деп айта алмаймыз, аға. Мен 29-ға дейінгі жастардың ары кесе 3-ө 4-ө. 29-ға дейін. 25-тен бастап мәжілісте сынады, 30-дан бастап сенатқа сайланады. Сосын бұндай аға көкелеріміз отырады да, пенсия жасын жоқ, мен бұны неге айтып отырмын? Артай, бұны неге айтып отырмын? Мен рұқсат беріңіздер, соңына дейін аяқтайыншы сөзімді. Неге айтып отырмын? Міне бұл кісілердің ел дамуында атқарған жұмыстарын жоққа шығаруға болмайды. Әрине олай айтсақ әділетсіздік болады. Бұл кісілер көп еңбек етті, сөзсіз. Дегенмен де міне Қасым Жомарт Тоқаев мемлекет басшысы айтты ғой, халықпен диалог орнату мақсатында биліктегілерге жұмыстарыңды әлеуметтік желіде жариялап отырыңдар деді. Ал енді әкімдер бар облыстағы, басқарма басшылары бар, мәдениет саласында қаншама зейнетке шыққан кісілер отыр. Сол кісілердің барлығының жұмысын міне өзіміз сияқты жігіттер атқарып отыр қазір. Оны білеміз. Жақсы. Олардың әлеуметтік желідегі жарнамасында жасап отырған сол жігіттер жұмысында солар жасап отыр. Жақсы, мен сөз айтамын. Енді Ерболат мырза. Жақсы. Рахмет, отыра бер. Ерболат мырза. Енді жастар айтып отыр ғой, жастарға орын беру керек деп қалай ойлайсыз? Дұрыс па? Енді орын берудің әр орны бар ғой онда. Әрине бір мамандықтар болады. Ол жерге бірінші білім керек, үлкен өмірлік тәжірибе керек. Абылай енді жалпы мына жастар. Жоқ, жалпы өз пікірім айтпайды, мына жалпы жастар осылай билікке келген көптеп келген оны қолдаймын. Енді бізде жас әкімдер бар, мына Нұрсұлтан қаласының әкімі. Басқа да қалалардың. Жақсы. Енді айтады сол жаңа жерде жастар бір біліктілігі керек деп жатсыз оған. Оған келу үшін бір белгілі этаптан өту керек. Былай жасайық, жастарға мүмкіндік беріңіздер. Бір IT саласын алсақ, мысалға. IT саласында барлығы тендермен үлкен жасалатын жұмыстары үлкен надутый бағамен тендермен жасалады. Сол нәрсенің өзін нарыққа шығарса, конкуренциялық жаңағы бәсеке ортаға берсе, жастар көп жасайтын. Енді жаңағы ақылдардың көп кетіп жатқаны осы IT саласының мамандары. Жақсы. Мысалға, Ресейден, тіпті мына Ресейге жақын Ресей, сол жердің өзіне кетіп жатыр, бізден 10 есе көп айлықпен. Көрдіңіз бе? Сонда сол нәрсе бізде де істеліп жатыр, бірақ ол бір қолға беріледі. Ақылдар деп қалдыңыз ғой, Facebook-та жұмыс істеп жүрген Асхат Ахметжанов деген қандасымыз бар, сол жігітті көрсетіп жіберейікші біз. Қысқа нұсқа сұхбатың қазір, қанеке. Ешкім саған айтпайды, сен осындай уақытта келуің керексің, осындай уақытта кетуің керексің деген, ондай ешқандай расписание жоқ жұмыста. Олар сенің денсаулығыңды қатты қадағалайды, сондықтан олар эргономически осындай орындықтар береді. Сосын кейбір адамдардың мысалы кейстері, мәселелер пайда болуы мүмкін. Содан кейін олар осындай эргономически пернетақталар заказ береді, эргономически мышка тапсырыс беруге болады. Мадиярымызда енді жастар жылында осындай азаматтарды елге қайтару үшін не істелді қазір? Қазіргі таңда мен IT деп отырмыз, бізге шын айту керек, бәріміз білеміз. Ауадай қажет мұндай мамандар бізге.
Қалай қайтараламыз енді бұларды? Әрбір саласында біз қазіргі таңда Астана Хаб аясында, Назарбаев университет аясында, біздің отандастар деген қауымдастық аясында осында бір форумдар жасап, бірге осындай компанияларды ашуға, оларға мүмкіндік жасап жатырмыз. Қазіргі кезде Астана қаласында да осы салықсыз жұмыс істейтін компанияларды ашуға мүмкіндік жасалып жатыр. Ол үшін бұл жағдайлар жасалып жатыр. Енді былай айтқанда осы қарсыластарым деймін ба, или әріптестерім деймін ба, ол мәселе бойынша жастар деймін ба, енді олар бір көз қарас мысалы жаман жағын көрсету, енді ол бір жағынан бір қиыншылықтар бар, бірақ ештеңе жасалмады деп олай мысалы бір ауыздан айтуға дұрыс емес деп ойлаймын. Енді мемлекет тарапында мемлекет қызметте жасап жатқан мен де мысалы кәрі азамат емеспін, иә, енді мен елге қарсымын, мысалы жастарға қарсымын деген оймен ешкім жұмыс істеп жатқан жоқ. Дұрыс. Енді ол мемлекеттік бюджеттік саясатта дұрыс айтып жатсыз, иә, жасап жатқан жұмыстарыңыз бар, бірақ сіздер анау көрпенің астына тығыласыз да жасалған жұмысыңызды көрсетпейсіз, ал жасалатын дүниені көрсетпейсіз. Бағыт бағдар, мен шын айтайын сізге, бір мысалды келтірейін. Мысалға мынау жас кадрлық резерв деп президенттікке тапсырды, қаншама оған тапсырған жастардың саны өте аз. Неге? Өйткені ақпараттық жүйеде ол анықталған жоқ, көп адамға жеткен жоқ. Мемлекеттік қызметте 7,5 мың адам, иә, оның көбісі білген жоқ. Мысалға менің қасымда қатарлас жүргендердің кейін ешкім көбісі білген жоқ. Мысалы қазір Атамекен жақсы жұмыс істеп жатыр, жасап жатыр, но бірақ оның барлығы сіздердің жұмыстарыңыз. Иә, айтасыз, бізде қазір сіз айтып жатсыз, біз сіздерге қарсы емеспіз. Дұрыс, жасалып жатқан дүние көп бар, бірақ біздің талабымыз қазір мында жастар. Мысалға серпін бағдарламасымен қаншама студенттер оқыды, одан кейін айтады сендер қалыңдар дейді, жұмыс тауып бере алмайды, оған үй жай жағдайын жасап бере алмайды. Мысалы кеше шум болды, дәрігерлер мысалға 900 дәрігер бітірді дейді, ауылға жіберілді, соның 400-і ғана баспанамен қамтамасыз етілді, оның подъемный жоқ. Бұнда қарасаңыз үкімет пен жергілікті биліктің, әкімдіктің орындарының арасында біріне бірі жұмыс дұрыс жасалмайды. Көрдіңіз ба? Ал бұнда менің айтқым келіп отырғаны, жасап жатқан жұмыстарыңыз бар, тек көрсете алмай отырсыздар. Жоқ, бұл жерде жастар жылының ең үлкен мүмкіндігі болатын еді, егер жастарға орын берейік деген бір акция өтсе, жастарға орын берейік деп. Бізде жастарға орын бермегеннің кесірі тек қана билікте емес, билікте енді бағана көзіріктен тастып 82 жаста көзіріктен. Қандай орын керек енді жастар? Қай орын керек? Жастар өзі дайын ба ондай орынға баруға? Дайын. Университетте, біздің университеттерден оқымай шетелге оқу мақсатымен неге кетіп жатыр? Өйткені біздің университеттегі бағана IT саласының біраз отырғандары, менің өзімнің мен докторант ретінде айтамын, менің химиямда отырған біраз ата-апаларым үлкен ғалым шығар, бірақ ол 20-шы ғасырдың ғалымдары бүгіннің тілімен жоқ. Жақсы. Ал оның себебінен ғылым саласы, білім саласы сапасыздан кетті. Біздің ғалымдар одағының өзіне әзір кім 80 жастағы атамыз жетекшілік етіп отыр, одан да ешқандай ғалымдар саласында. Жақсы. Осы тұрғыда мен Дәурен Дарьябек мырзаны қосқым келеді, бізге Тараздан арнайы тікелей эфирге қосылып тұр скайп арқылы. Дәурен, ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Ал енді мінекей студияда жастар айтады, үлкен шенеуніктер кетіп орын берсін дейді, ғылымдағы жастардың да еңбегі дұрыс бағаланбай жатыр, IT саласы дейді. Енді өзің жас ғалымсың, шетелге бардың, оқыдың, отанда да білім алдың, қайсына қосыласың? Расында жастар жылының шарапатын көрмей жатсыңдар ма ғалымдар? Жалпы иә, бұл жылды жариялап алдық та бағанағы сөз басында айтылған мәселе бар, жыл аяқталып қалды, ал жастар жылына біз не бердік деген мәселе бар. Жалпы ғалымдар не істей алады бұл жылға, немесе жас ғалымдар, оларға мүмкіндік қалай жасалу керек? Бұл жерден біз жастар мәселесін қозғаған кезде мемлекеттің әлеуметтік мәселелері осылай шығып кете береді. Бағанағы айтып жатқан біздің баспанамыз да, барлығы да осыған кеп тіреле береді. Мысал үшін баспана мәселесін біз бір жаққа шығарып тастау үшін студенттік құрылыс отряды немесе әскери құрылыс батальондарын қалыпқа келтіре салу керек. Сол кезде біздің жатақханалы мәселелері әсіресе ғылым үшін басты керек. Екінші, әскери азаматтарымыздың қаншама қыруар қаржы бөлінеді, олардың тұратын казармасы бар, заставасы бар, барлығын салуға болатын еді. Тек қана осындай бір, бұл жерде жастар үшін ғана емес, осыдан да біздегі мына баспанасы жүрген талай азаматтардың, біздің жастарымыздың әсіресе баспанасы болмаған кезде олар үлкен бір келесі этапқа өте алмайды. Демек адам бір мынау тіршілік қамымен жүрген кезде одан сен үлкен бір дүние тудыруды талап ете алмайсың. Демек жас ғалымдардың әлеуметтік мәселесін шешпей олардан үлкен жаңалық күтудің қажеті жоқ па? Иә, олардан жасампаздық қасиет күтудің қажеті жоқ. Егер біз мемлекет осындай басты дүниені шешіп алмай, адамның мынау қарын тоқ, ораза намаз тоқтықта дейді қазақ, біз
халықтың үй-күй жайын дұрыстамай, олардың екінші этапты сұрауымыз кішкене дұрыс емес. Қазіргі әлеуметтік қамсыздандыруға көңілің тола ма жастарды? Енді бағанағы сөздің ауанынан да байқап отырған шығарсыздар. Жалпы жаңа Дәулет мырза да айтты, Аятжан да айтты. Жалпы мен солардың тарапындамын десем болады. Жақсы. Жақсы, сіз тікелей эфирде скайпта боласыз. Дәуре мырза, енді бізге хабарласқан көрермен бар екен, телефон тұтқасын көтере қояйық. Алло. Алло. Ассалаумағалейкум, сұрағыңызды қоя қойыңыз. Менің сұрағым деймін, мына бір жылғы жастар жылында деймін, осы ауыл жастарының қатысы бар ма екен осыған? Аралда қалып қалған сияқты да, шынында да ауыл жастары. Жоқ, бұл мәселе. Иә, рахмет. Бір жағы күлкілеп тұрған нәрсе, күлетін нәрсе. Ауылдағы ағайын білмей тұр. Ауылдағы ағайын білмей тұр. Бұл күлеміз ғой. Ашу ызадан күлетіндей дүние болып тұр. Енді қатысы бар ма дейді, жауап бар ма? Енді жастар жылыны барлық жастарға қатысы бар. Енді мен мұнда айта кететін нәрселер, жасалып жатқан еңбектер бар. Бірақ қазіргі таңда егер де телевизор бар, мысалы интернет бар, әрбір кезде қазіргі таңда біз қызыққан және бізде керек қана ақпаратты өзімізде аламыз. Менің ойымша, мысалы кейбір кезде осы ақпараттық жеткіліксіздік жатқан нәрселер, мысалы енді керек кезде ғана қызығамыз. Мен қоса кетейін сол жерден. Енді иә, мысалы қараңыздар, мына кісі айтады ғой, телефон шалып тұрған, ауылдың жастары не істейді? Ауылдың жастары ауданды жерге барып, өңірлік кәсіпкерлер палатасын, атамекеннің жас кәсіпкер жобасына қатысып, мемлекеттен қайтарымсыз грант, төмен пайызды несие алуға мүмкіншілігі бар. Мысалы, биылғы таңда 160 ауданда істейді. Енді сол кісінің сұрағы, біріншіден өздеріңіз естідіңіздер, ол кісінің жасы 50-ден асқан. Ол кісі нақты айта алмады, тұра тұрыңыз. Ол кісі нақты айта алмады. Мүмкін ол баласына ала алмады ма? Бірінші сұрақтың өзін дұрыс айту керек қой. Екіншіден оны жауап беретін едім. Өйткені мүмкін сол грантты алуға құжатын тапсырғанда бір құжаты жетпей қалған шығар. Сол құжат жетпегеннен атқарушы орган жергілікті жұмыспен қамту қайтарып жіберген шығар. Шешім айта ма десем, айтпай салдыңыз ғой. Жоқ, бірден адам деген түсінбей келіп хабарласып жатыр. Оның бәрін жолын, егер сонда жағдай болып жатса, мен айтамын. Бизнес тренерге хабарлассын, 14-32-ге хабарлассын. Мысалы, бағана кісінің сұрағы. Әрине, алмаған адам звондайды, алған адам несін? Жоқ, мен келіспеймін, бүкіл аудан, ауылды жерде көмек болып жатыр. Мен өзімнің блогыма қатысты айтамын. Ой, жарайсың. Енді Аслан мырза, журналистсіз, е? Осы кеше ғана әлеуметтік желіні шырылдатып шулатып жіберген сізсіз ғой. Қаражат ала алмай жатырмын, бәрінен өтіп дедіңіз. Бұл кісі енді айтады, хабарласқан бір құжат жетпеген шығар, бір нәрсені түсінбеген шығар дейді. Сіз де бір нәрсе түсінбей қалған жоқсыз ба? Неге шырылдап жүрсіз? Иә, бағанадан бері әңгімені тыңдап отырмын. Осы кісінің әңгімесін тыңдап мен ішімнен мырс етіп күліп тұрмын. Өйткені жаңа сілтей салу оңай, бірақ шыны керек мен білімім де, сауатым да, уақытым да, қайратым да бәрі жетеді кәсіппен айналысуға. Отбасылы кәсіп ашқымыз келеді. Бірақ сіздің дәл осындай әңгімені естіп жатқанымызға елордада тұрамын. Елордада тұрамыз. Елордада оқыдыңыз. Бір жылға жуықтады. Жас кәсіпкер жобасында оқыдыңыз ба? Оқыдық. Қай аудиторияда? Сіз мүмкіндік бересіз. Мен жазған постым Фейсбуктағы, бұл былай болды. Мемлекеттік қолдау байларға ғана. Яғни кепілдік керек. Тек қана жастар мен кәрілерді бөліп қарасақ, тек қана байдың балалары алады оны. Неге, неге? Өйткені кепілдік керек. Кепілдікте мықты көкең болу керек, немесе мықты мүлігің болу керек. Немесе табысты бизнесің болу керек. Соны талап етеді, иә? Соны талап етеді. Оны айналып өтетін ешқандай не жоқ, тетік жоқ. Жаңа жастардың ағымы туралы айтып отыр. Мен Фейсбукқа жариялағаннан кейін бірнеше адам өзім жеке парақшама шықты. Мен IT саласының маманы. Өзім жақсы бір бастамасы бар бала, келесі жылы Америкаға дайындалып отырмын. Өйткені бірнеше жыл осы мемлекеттік қолдауға қол жеткізе алмаған. Одан кейін тағы бір мысал, алматылық бір жігіт, тоже жас жігіт, мына қарапайым заттардың экономикасы әлі жиі айтамыз ғой, күнделікті қолданатын мынау тазик дейді, ыдыс аяқтар, сондай өндіремін деген бірнеше жыл жүрді, тағы да осылай қолдау алмай Қытайға барды, бір сағатта шешіп берді дейді мәселе. Қазір Қытайға салық төлеп жатыр, сол елдің азаматтарын еңбекпен қамтып жатыр және сол тауарды Қазақстанға әкеліп сатып жатыр экспорттап Қытайдан. Ал сонымен қай салада аламадыңыз? Сұрақ мен ғана емес, мен сияқты. Жоқ, сіз өзіңізге қатысты айтыңызшы. Қай жобаны аламадыңыз? Қай ұйымға бардыңыз? Мен көмектесуге дайынмын. Жоба міне, бізде мынандай бар. Ұлттық кәсіпкерлер палатасы, даму қоры және екінші деңгейлі банктер. Қайда бардыңыз сіз? Үшеуіне де бардым. Үшеуіне бар жүргеніне бір жылда болды. Бір жылда мен үшеуінің арасында ондаған круг жасадым. Жауап беруіме бола ма?
Жауап берейін онда. Сіздің бірінші аты жөніңізбен біз деген дәлелдей қай жобада оқытыңыз. Екіншіден, мен шынымды айтсам, Мартын мырза, сіз айтсаңыз, пайдасы жоқ. Ол оқу жай статистика үшін, мен көзім жетті. Рахмет, мен рахмет. Сіз жай жаңа сіздерге есеп беретін шығар, осылай бәрі керемет оқып отыр. Ал мен іс жүзінде көрдім. Сіз ана банктің алдында, дамудың алдында, немесе ұлттық кәсіпкерлер палатасының алдында, есігінің алдында табалдырығын тоздырып отырған жастар мен жарайды. Үлкендер болып сөйлесіп көрдіңіздер ме? Егер сіз сөйлесіп көрсеңіз, бұлай әңгіме айтпайсыз. Ана жерге барған адам байғұс бейшараның күйін кешеді. Бір ай жүреді, екі ай жүреді, мен сияқтылар тіресіп, жарты жыл жүреді, мүмкін бір жыл жүреді, содан кейін қолын бір сілтеп кетуге мәжбүр. Ал егер бай болсаң, бәрін алуға болады. Мынандай біз сияқтыларға 1 миллиондай бермейді. Ал жаңағыдай керемет мүлкің бар ма, көкең бар ма, саған кепілдік бола алады, мықты бизнесің бар ма, жүздеген миллионды жаңа бір сағатта шешіп отыр. Кепілдік сұрау деген. Қазір қараңыз, мен енді бәрін қадам-қадам бойынша айтайын. Қазіргі таңда мен өзім кәсіпкермін. Атамекен кәсіпкерлер палатасында осы бастау жобасы жүргізетін бизнес тәлімгерімін. Өзім осы Астанаға мен бизнес тренер, бизнес тәлімгер және кәсіпкермін. Астанаға 2010 жылы келдім. Менің ешқандай әкем де, бәкем де болған жоқ, шынымды айтайын. Өзімді өзім жетілдірген кәсіпкермін. Жақсы, өзіңіздің жардамыңыз кейін айтасыз. Екіншіден, сіздің мәселеңіз, қазіргі таңда менің аудиториямда оқыған 50 адам соны бәрін алып келуіме болатын еді, өйткені олар менің аудиториямда ешқандай тетік жоқ. Қарапайым адам олардың қатарына қосыла алмайды. Мен 100% көзім жетті оған. Мен өзім Инстаграмда блог жүргіземін, өзім оқырмандарым бар. Оларға айтамын, міне оқындар, тоқындар деп. Шыны керек, мен бұл жерден қатты келісе алмаймын. Бәке көкесі деген бұл жерде бір оқығысы келетін, кәсіп ашқысы келетін қаншама менің танысым сол грантты да алды, маған рахметін де жазып, мен оны Инстаграмда, мен өзім барды бар, жоқты жоқ деп айтатын адаммын. Бірақ менің бір ұнамайтын бір көзқарас, біздің қазақтың андай психологиясы бар. Сол 505 мыңды алып аламын да өтірік отчет жауып, сол кредитімді жапсам бола ма, немесе сол қыдырып келсем бола ма деп те сұрайтындар болады. Мен айтамын, ей, сол үкімет беріп отқан мүмкіндіктен саған кәсіп ашу үшін беріп жатыр. Сол кәсіпті ашсаң, сен 505 емес, ана 505 мың теңген миллионың бәленбай 500 миллион болып қайтымы болады. Бізде бірінші кезекте сол ақшаның несін ойлап кетеміз. Ал енді мына жерде бәке аға дегенге мен де келісе алмаймын. Себебі мен де жас кәсіпкерлерді қолдау аясында, мысалы жас проект аясында, осы жастар жылында берілетін жас проекттің мен де бизнес осы баспаналы бол, мастер-класстар, кепілдік ештеңе қойған жоқ. Мен өзім соның жеңімпазымын мысалы. Жастарға 18 бен 28 жас арасында 200 МРП 505 мың қайтарылымсыз гранттар беріліп жатыр. Осы менің ойымша осы гранттар қазір мен сізге статистикамен айтайын. Қазіргі таңда 20 мың адам бізде план осы екі лекция оқыттық, 18700 оқыттық, соның 3100 алды. Сол 3100 адам дәлел ретінде біз сіздерге Атамекен сайтында көрсете аламыз. Және мен өзім тәлімгер ретінде ешқандай бай емес. Сіз біздің парақшамызды қараңыз. Барлығы шын мәнінде өздері оқыған, өздерін білімін көтерген адамдар. Маған мұрша берсеңіз ба, болмай ма? Елбасы айтты, жас маман бағдарламасын әзірлеуді тапсырып еді. Дұрыс қой? Жас маман бағдарламасын әзірлеңдер деді. Жастар, бір секунд. Жастарды жаңағы жұмыспен қамту, оқыту деді, сол бағдарламаның ішінде болу керек еді, жыл басында айтылды тапсырма, бірақ әлі күнге дейін ол бағдарлама жүзеге аспай жатыр. Оны біз айтқан жоқпыз, оны Нұрлан Нығматулин айтты. Қанекей, көрейік. Как я говорил, 23 января дается публичное поручение. 31 мая, спустя 4 месяца после поручения, Алихан Александрович, принимается постановление правительства по этому поручению через 4 месяца. Ну, чтобы так было ясно, постановление 1,5 страницы. 4 месяца писали, согласовывали. Оно предусматривает реализацию этого проекта. Затем еще через 1,5 месяца разрабатывается проект правил в Министерстве образования. Так? Потом еще 2 месяца шли согласования между 3 министерствами. И только 27 сентября появляется приказ министра образования, который утверждает порядок реализации этого поручения, программы. И, наконец-то, он, этот приказ, регистрируется Министерством юстиции. Получается, 9 месяцев ушло на согласование одного документа. Вот стиль работы. 9 месяцев.
За это время женщина успевает выносить ребенка, а вы один приказ родить не можете. Мадияр мырза, басқа бастамалар дәл осылай кетіп қалмай ма ертең? Жоқ, басқа бастамалар. Енді мұнда әрине проблемалық мәселе бар. Оны бір құжат, енді проблеманы басына ашып айтайық, 9 құжат, бірақ негізінен осы құжаттың аясында сол 3 жылдың ішінде 180 колледж бен 20 университеттің материалдық жағдайы жақсарады. Осы енді 9 ай өтті. Уақыт енді дер кезінде болмағандықтан, бірақ бәрібір бұл ақша бар әрине. Жыл сайын 50 миллиардтай жуықтап осы университет пен колледждерде берілетін ақша. Ол арқылы біздің ойымызша осы білім беру деңгейін осы біздің білім беру ұйымдарында бір деңгейде жоғарылатамыз деген сеніммен бұны жасап жатырмыз. Бірақ енді осында қиыншылықтар туындаған рас. Жауапсыздық танытқан министрлік өкілдері жазаға тартылу керек шығар, иә? Қалай ойлайсыз? Енді оны үкімет басшылары шешет деп ойлаймын. Егер де осындай әрине кінә шықса, онда бір арнайы шаралар қабылданады деген ойдамын. Әрине, егер де бір қателік жасаса, оған кінәсін, жазасын тарту керек деп ойлаймын өзім. Жақсы түсіндік. Енді Дәуре мырза, сізді жақсы айтасыз. Біздегі шенеуніктік психология осы да. Бағандан бері біз айттық, қаншама бағдарламалардың кешігіп жатқанын айттық, мойындамады. Мойындатпады, істеп жатыр. Ал бір бағдарлама жоғары жақтағы өзінің басшысы айтты, иә мойындады да. Біздегі кез келген бұйрықта да осылай. Егер дәл осындай бір қағаз айтып жатыр ғой, оның төмен жағында ол қағаздың төменгі ана ауылдың әкімдігіне жетіп болғанша әлі 9 айдан 9 өтеді. Жақсы түсіндік. Енді жаңа ақылды жастар кетіп жатыр дегенде біраз даурығып қалдыңыздар ғой, осы жерге соған байланысты арнайы бейнематериал дайындағанбыз, соған назар аударайық қазір. Қанеки көрсетейік. Шетел асқан білімді жастарды ел пайдасына жаратудың тетіктерін қарастыру керек дейді математик Манат Мұстафа. Тәжірибесімен бөліссін деп оларды уақ-уақ арнайы шақырып тұруды ұсынып отыр ол. Немесе керісінше електен өткен студенттерді сырттағы қазақ ғалымдарының қарамағына жіберуге болатынын айтады. Қытай сөйткен деп дәйектеді сөзін математик. Бастысы жастардың шекара асуынан қорықпау керек. Олардың басым көпшілігі жылдар өткен соң қайтып келетініне сенімдімін дейді ғалым. Өзі де кезінде Сингапурде оқыған, кейін батыс елдеріне жұмыс бабымен кетуге мүмкіндігі де болыпты. Бірақ Назарбаев университетінен ұсыныс түскен соң елдегі жастарды тәрбиелеуге ден қойған. Жастар шетелге кету қазір әлемдік тенденция. Бұл жақсы жұмыс, жақсы орта, жақсы жалақы, оның бер жағынан, ар жағынан қарасаңыз, мысалы жақсы білім беретін орталық, бюрократия аз, ондай жерлерге жастардың кеткені заңды. Ол әлемде сондай, барлық жерде сондай. Одан трагедия жасаудың керек жоқ. Керісінше біз сол жастарды қалай пайдалану керек деген, немесе шетелге кетіп жатқан біздің ғалымдарды қалай пайдалану керек деген соны ойлауымыз керек. Жақсы. Енді Дәуре мырза, сізді қазір Скайптан көрсек. Жаңа енді айтты ғой, ғалым Назарбаев университетінде енді жаңа министр өкілдері де айтып отыр, бірнеше рет осы сөзді айтты. Бізде жалпы инновация десе, жаңа технология десек, үнемі осы университетті айтамыз, үнемі Құдайдың құттығын аузымыздан тастамаймыз. Жалпы осы сізден сұрай кетейін, жаңа ғалымның айтқан ұсынысы бұл жүзеге асатын дүние ме? Айналмайына бәрі қайтып келеді деді, болмаса шетелдегі ғалымдарға тәжірибе алмасуға жастар жіберейік дейді. Рас бағана айтылды ғой, арқа жайлы болса арқа рауып несі бар деген, ол ақыл ойдың сығылуы немесе көшуі деген, ол жалпы рас әлемде бар тенденция. Ал бірақ біздің мемлекетте ұстап қалу үшін не керек? Ең бірінші бізге үлкен қаражатты және үлкен лабораториялар үлкен керек. Бізге мысал үшін дәл силикондық долина жоқ бізде. Не істейміз енді? Ондай өзімізде Silicon Valley жоқ, енді өзімізге жасауымыз керек. Ал ол үшін бізде дәл қазір мемлекеттің толық оған мүмкіндік ресурс беріп отқан жоқ. Ал ол мысал үшін біздің ғалымдардың еш реніш болмау керек. Мысал үшін болашақпен оқып келеді, 3 жыл олардың міндеттемесі бар, міндетті түрде, немесе 5 жыл міндеттемесі бар, жүреді. Ал одан кейін олардың барлық көксегені сол елге оралып басқаша нәпақа пайда табуды ойлайды. Ал оның әрі қарай оның біз толық ондағы бар капиталды іске асыру үшін мемлекет барынша жағдай жасау керек. Жағдай деген мәселе неден? Ғылыми оның ашқан жаңалығын біз іске асыратын тетіктер жоқ.
Рас, ол бізде көп деген өнер тапқыштары бар, басқалар бар, өте дарынды жастарымыз бар. Бірақ олардың сол бар дүниесін жасап шыққан дүниесін қолма-қол іске асырып шығарып жатқан көрініс жоқ. Жақсы, рахмет, Дәуре мырза. Барлық мәселе осында туындап жатады. Сізге рахмет айтамыз. Университет десе сол, осы Назарбаев университеті ғана бар сияқты. Мен де өзім кезінде Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінде оқытушы қызметін атқардым. Қолыма алатын айлығым 126 мың болатын. Мен де оқытушы, студент жастарды тәрбиеледім, бірақ 126 мың айлықпен 80 мың мен квартирама беретінмін. Сонда қолыма қалатын 46 мың теңгеге мен қалай өмір сүремін деймін. Мен де адал еңбек еттім ол жерде. 2 жыл университет қабырғасында, бірақ мен шыдай алмадым. Неге? Өйткені мен табысым жетпеді. Жалғыз Назарбаев университеті сияқты біздің Қазақстанда. Жалпы осындай жағдайды жастарға болсын жасау керек айлық мәселесіне. Баспана атында тұр. Бас ауыртатын мәселеге айналмау керек. Үй береміз деп жатыр қой. Үй береміз деп жатыр. Уже бітті ғой міне, жыл бітіп жатыр. Қарашада дейді. Мен онда үй береміз деп жастарға оның өзі атына беріп жатқан жоқ. Жалдамалы пәтер. Мен суреттерін алып келдім. Мүмкіндік болса режиссер мырза көрсетсінші. Көрсетсінші. Міне Алматы қаласында жастарға берілетін пәтерлердің суретін көрсетейін. Мен Алматыда мен өзім 8 жылдай тұрған адаммын. Алматының әрбір көшесін жақсы білемін. Мынау шаңырақ жақтағы Саялы ықшам ауданынан беріп жатқан үйлер. Соны қазір қарасаңыздар, мүлдем шалғай жерде орналасқан ол үйлер. Одан бөлек, жарайды 10-12 мың теңгесін берсін. Бірақ ол шалғай жатқан жердегі жастар ертеңгі үйіне жеткенше сол анау жұмыс орнынан дейікші, мүмкін сол университетте де болсын, Қазақ ұлттық университетін сол қашықтығымен айтайын, сол кезде мен университетте жұмыс істеп, маған сол пәтерді берген кезде пробкамен 2 сағат барамын, 2 сағат қайтамын. Жақсы? 4 сағат уақытым кетеді оның мысалға. Осы мәселені де қарау керек те. И сол беріліп жатқан үйлердің маңайы бәрі қаланың шеті, ешқандай инфраструктура жоқ. Маған айтады, жақсы, сол үйді алу керек па дейді. Мен айтам, сен ол үйді алғанша энергиян кетеді, одан да сол 70-80 мың ескеріп, түртіп алып жеткізерсіздер. Енді біз осы тұрғыда жастардан сұрадық, осы жастар жылында не сезіндіңдер деген бір сауал ғой. Не сезінді екен білейікші. Білгенім жастар жылына арнайы бағдарламам болған. Жастар жылы, өзім точно түсінбедімше. Көптеген ауысымдар болды, көптеген өзгерістер орын алды. Соның әсерінен осы тарихта 2009 жыл жастар жылы ретінде емес, саяси өзгерістер көп жыл ретінде қалатын сияқты. Елбасымыз ауысты, көтерілістер көп болды. Сол жерде жастарға қатты көмек көрсетілмеді деп ойлаймын мысалы. Мен шынымды айтсам білмейді екенмін жастар жылы. Көп табыстарға жеттім деп ойлаймын. Осы жылы жұмысқа тұрдым. Оқуда бүгін диплом алдым. Ол сөзбен айтқанда енді ол іске сәтсе ол кезде басқаша сөз болады ғой. Ол айта берсе ол бір түрлі. Айта берсе бір түрлі дейді. Енді не ұққанын көрдіңіздер. Біз де айтамыз, қолымыздан келетін сол, оны жасайтын мырзалар енді түртіп алып кетер деген ойдамыз. Әттең уақытқа бұйрығым жүрмейді. Бір сағат өтіп кетті. Сондықтан сіздерге ортақ бір сауал қоямын. Баршаңызға 30 секунд уақыт беремін. Таймер, жарай ма? Енді сіздерге сауал мынадай. Жастар жылының аяқталуына 2 ай қалды, 2 жарым ай қалды. Осы да енді білмей жүрген жастар білу үшін, кредитті барлығы алу үшін, осы жылдың шарапаты жастардың жүрегінде қалу үшін не істеу керек? Алғашқы кезек Ерболат мырза сізде. Кеттік. Енді бүгін дейтін өткір мәселе көтерілді, әртүрлі сындар болды осы жастар жылының айнасы. Енді айту керек, істеліп жатқан жұмыстар көп, оны да мойындау керек. Енді жастар дейтін нені көтеріп жатыр? Жаңағы баспана мәселесін көтеріп жатыр, мына ғалым далды қалдыру білім мәселесіне. Енді мына жастар жылы одан ары жалғасын, жастар жылын жалғастыру керек. Ол жылға қарамай жастарды қолдап ары қарай жүре беру керек. Бәрекелді. Самал ханым. Биыл жастар жылында Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының жобасы жас кәсіпкер 20 мың адам оқытуымыз керек болды. Қазіргі таңда 18 мың адам оқуды бітіріп, соның ішінде 3100 адам грант қайтарымсыз алды. Және алдыда тағы да 10 мың адамға грант тұр, оның барлығын алады. Білмеген жастарға айтамын, өңірлік кәсіпкерлер палатасына осы үш қалада келіп 1432 колл-центріне хабарласып, тегін 20 күндік оқуды оқып, шәкіртақы алып, кәсіпкер атануға мүмкіншіліктеріңіз бар. Рахмет. Тек қана хабарласыңыздар. Рахмет. Майдан мырза. Енді жастарға айтатыным, осындай бір секунд тоқтап, жан жаққа қарап, оқып жүрмін, жұмыс істеп жүрмін, ақшам бар, мүмкіндігім бар, жасап жатырмын деп, бұл жалпы енді қоғамда мемлекетте орын алған бір мүмкіндіктер деп сезіну керек. Енді жастар жылы бұл жүйелі мәселелерді шешіп жатыр. Сондықтан да менің ойымша әрбір азамат енді бұны қайтадан бір бағалап қараса, онда бұл жастар жылының қандай екенін біле тұрады. Бәрекелді.
Дәулет. Жастар 2019 жылмен шектеліп қалмау керек. Бізге тағы да ұзақ мерзімді 10-15 жылдық жоба дайындау керекпіз. Жастар шетелге үдере көшпеу керек. Бас ауыртатын баспана мәселесі бастапқы жарнасыз жастарға берілу керек. Одан кейін білім алып жатқан студенттерге жатақхана мәселесі де шешілу керек. Себебі бас сауғалап не білім ала ма, әлде пәтер ақысын төлей ме, пәтер іздей ме, бұл да үлкен күрделі мәселе жастар үшін. Сондықтан ең бірінші кезекте баспанасы болса, ешкімнің басы ауырмайды. Рахмет. Әйтшеміз бар. Жастар ең үлкен қозғаушы күш. Сондықтан жастардың білім, ғылымға, еңбекке дайын жастарды біз пайдалануымыз керек. Біз шетелге көшу әлемдік нарық деп Қытаймен салыстырмай қой, Қытай еңбек нарығынан чектен шығып жатқан, жансан чектен шығып жатқан олар бірер жүз мың адамның кетіп қалғаны қызық емес, ал бірақ бізге бір адам құнды екенін бағалауымыз керек. Жақсы. Әкім мырза. Жастар жылында жастар жалпы өздерінің мынау демографияға үлесін қоссын. Құр бостан бос бойдақ жүре бермей қосылып үйленіп жастардың санын көбейтсін дейін. Және мынау жастар жылында соңғы жылда форумдардың әртүрлі қаражаттың барлығын әр сала бойынша конкурстарды ұйымдастырып, сол жас мұғалім, жас дәрігер деп соларға үлкен қаражат бөлінсін деген ұсынысым бар. Және біздің мынау қазір ішкі нарығымыз жоқ, сол үшін барлық саладағы жұмыстарды бәсеке ортасына тастасаңыздар. Тендерлік бір қолдан демей. Рахмет. Ең алдымен құрметті спикерлер, бүгін уақыт тауып келгендеріңізге рахмет. Сынап жастарын жан айқайын айтқан сіздерге рахмет. Сол сынды қабылдап барынша жауап берген сіздерге рахмет. Қоғамның билік пен бұқараның диалогы деген осы шығар, дұрыс қой. Әсіресе сіздерге рахмет. Осы министрліктен келетін азаматтарға соңғы кезде зар болып қалып жүр. Басқа әріптестеріңізге үлгісіз деп білемін. Ал құрметті көрермен, бүгін енді айтқанымыз алтынның ұнтағында ойнаса, дүйсенбі күні сағат 20:30-да бүгінгіден кем тартыс болмайды. Сондықтан тікелей эфирде жолығайық. Сау болыңыздар.